Саламатсыздар ма, құрметті ханымдар мен мырзалар, Саниба компаниясының бизнес партнерлары. Саниба компаниясында қазір міне 6 жыл болды. 6 жылдың ішінде бізбен бірге келе жатқан бизнес партнерлар біледі, байқайды. Өмір біз осы 6 жылдың ішінде неде келе жатырмыз? Өзгеріс енгізу, жақсы өзгеріс енгізу арқылы. Біздің өнімімізге болсын, сапасына байланысты, маркетингқа байланысты болсын, жаңа сыйлық беру барысында болсын. Яғни адамдар біздің өнімімізді сатып алмайды. Адамдар біздің өніміміз оларға не береді, соны сатып алады. Біздің бизнес, біздің маркетинг адамдарға не береді? Табыс береді, иә. Сондықтан біздер табысты тез табудың жолында, адамдардың мұқтажын қанағаттандыру жағында, сол бизнесқа деген адамдардың ақыл ойын өсіру арқылы ылғи даму барысында жұмыс жасап келе жатырмыз. Қуаныштымыз біздің компаниямыздың бір орында тұрмай, алға қарай жылжып, өзгерістермен, жақсы өзгерістермен жақсылыққа қарай ұмтылып бара жатқанына. Жаңа сіз айтып жатсыз ғой, орыс тілде кәсіпкер предприниматель деп. Яғни предприниматель дегенді ашықтап берсеңіз, ол қандай болу керек? Не мағына білдіреді? То есть предпринимать, алдын алу деген сөз ғой. Әр нәрсенің алдын алып отыру керек. Яғни мысалы біз осы бизнес барысында бастаған кезімізде біз қандай ниетпен бастадық? Сол ниетпен қазір біз 6 жыл жұмыс істедік. Ол ниетіміз біздің осы 6 жылда біздерге табандылық танытуға, команданы құруға, команданы бастаған кезде бір 5 адам бастасақ, бізде қазір командада 6 жылдың ішінде Саниба компаниясында тұрақталған, табыс тауып жатқан 100 адам бар. Енді қараңыздар, сол алдын алмасақ, біз кешегі 5 адамның істеген жұмыс қазір 100 адам істеп жатыр. Енді өзіңіз қараңыз, салыстырмалы түрде ойланатын болсақ, бізде қазір не бар? Яғни ресурс дейді. Ресурс бізде не бар? Бізде өнім бар. Саниба компаниясының системасы бар, білім беру. Саниба компаниясында қазір 100 адам бар. Компанияда тұрақты табыс тауып отқан. Енді осы адамдарға байланысты біз енді ниетімізді өзгертіп, жұмысымыздың алға қойып жатқан мақсатымызға байланысты маркетингті өзгертіп жатырмыз, өзгеріс енгізіп жатырмыз. Не үшін? Адамдар табысты тез жету үшін. Қазір мысалы 6 жылда жеткен жетістікті 1 жылда жеткізуге болатын мүмкіндіктерді біз зерттедік, нәтижелерге қарадық. Сондықтан неге біз жүруіміз керек? 5 жыл, 6 жыл, егер 1 жылда біз 5 миллион айына алатын болсақ. Сол мақсатта өзгеріс енгізіп шешім қабылдап жатырмыз. Ол өзінің қазір мінекей басталмай жатып, нәтижесін беріп жатыр. Осы жолда жаңа стратегияға жаңа адамдарды көбірек іздеу керек па, әлде бизнестағы адамдарды күшейту керек па? Жаңа адамдарды іздеп отыру керек. Яғни әр өзгеріс жаңа адамдарды алып келеді ғой. Енді қазіргі таңда көпшілікте команда құрып, сол командадан өзі сияқты бизнес жасайтын адамдарды шығару мәселесі қиын болып жатыр. Осы жағында өзі сияқты адамдарды қалай шығару керек? Енді мен өзім жүйелі маркетингта 20 жыл жұмыс істедім ғой. Өзімнің тарихыма қарайтын болсам, өзімнің тәжірибеме қарайтын болсам, біз ешкімді жасай алмаймыз. Біз ешкімді зорлап бай қыла алмаймыз. Біз мүмкіндікті ұсынамыз, сол мүмкіндікті пайдаланатын адамдар өздері ерекшеленіп, өздері алға қарай ұмтылып шығады негізі. Ешкімді зорлап бай қыла алмаймыз. Енді адамдардың ішінен болады жаңа 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар деген. Солардың ішіндегі сол тұлпарды қалай табуға болады? Мынандай ғой, тұлпарды табу деген енді әр адамда не болады? Адамға қарап, сұрақ қою арқылы, адамның мақсатын көру арқылы, мақсаты айқын, арман қиялымен нағыз мақсаты бар адамдарға әрине көмектесесіз мақсатына жетуге. Және бір сұрақ, адамдар белгілі бір істі бастайтын кезде жақсы жағын ойламайды, керек жағын ойламайды да, керек емес жағын ойлап кейінге қарай шегінеді. Мысалға алатын болсақ, бір үлкен шаруаны істеймін деп мақсат қояды, бірақ ол болмай қалса ше деген бірінші кезекте сол ой тұрады. Сол ойдан арылу үшін не істеу керек, және де жауапкершілікті алып соған қарай бару үшін қандай қадамдар жасау керек? Жалпы сетевой маркетингте болсын, бизнесте болсын, қандай қадамдар жасау керек? Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, жаңа 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар деген ол рас.
қанша адамдарға мүмкіндіктер ұсынылады ғой. Қорқыныш қай кезде болады? Адамның бірақ нәрсе мен білетінім енді адамның мақсаты айқын болмаған кезде, сондықтан адам өзіне сенбеген кезде, сосын мынандай тәжірибесі бар адамдардың соның тәжірибесіне қарап, нәтижесіне қарап, соның айтқанын істемеген жағдайда ғой. Айтқан істемегенде. Айтқан істемеген жағдайда. Өзі білмейді, қазақ айтқан ғой. Өзі білмейді, білмеген тілін алмайды. Баратын нәтижесі белгілі ғой. Өзің білмейсің, білетін адам бір бөлек. Білген нәтижеде көрсеткен адам бір бөлек қой. Сонда біз қандай адамға еруіміз керек? Білген нәтижесін көрсете алған адамға еруіміз керек қой. Қазір білгірлер көп қой. Дұрыс айтасыз. Енді жаңағыдай сіз айтып жатсыз ғой, компания жаңа стратегияда, жаңа бағытта алдыға қарай бара жатырмыз деп. Енді ол үлкен дұрыс шешім, себебі сен бәсекеге лайықты болу керексің. Яғни осы уақытқа дейін Санева компаниясы орта деңгейдегі кәсіп болдық, енді малый бизнес деп айтсақ болады. Қазір енді үлкен бизнестің этабында тұр ғой. Яғни сол этапқа шығардың алдында команда құру мәселесі, мысалға компанияның сол үлкен акулалардың арасында, киттердің арасында майда балық болмау үшін, соларға лайықты болу үшін қандай тағы да қосымша қадамдар жасау керек, қандай стратегия сияқты, қандай әрекет деген сияқты сол нәрселерді істеу керек. Негізі мынандай айтады ғой, магнит деген бір темір бар, қасиетті дейді да. Сол магнитқа темір тартыла ма дейді, жоқ, темір магнитқа тартыла ма дейді да. Негізі темір магнитқа тартылады ғой. Сондықтан жаңағыдай үлкен өзінің алдына қойып отырған мақсаттарға адам өзі лайық болу керек қой. Ол ақылымен де, өзінің жетістігімен де, өзінің жаңағыдай мақсатымен де алдына қойған лайық болу керек. Сонда сенде сол бар нәрсе, адамның ақылында, адамның ойында бар нәрсе, ол магнит болып есептеледі, саналады. Сол магнитқа сондай ойда, ниетте жүрген адамдар тартылады. Яғни бір ниеттегі бір мақсат. Бір ниет, бір мақсат. Ол мақсатта, ол ниетте болмаған адамдардан арылу керек па, әлде мән бермей жүру керек па? Жоқ, арылу, мән бермеу деген нәрсе жоқ. Негізі жаңағыдай ғой, адамдар өздері, мысалы, мынау көтеріледі ғой биік тауларға, например, Эверестке көтерілген кезде төменде тұрып, жерде тұрып, бәрі армандайды ғой, көтерілеміз деп ше. Кеттік, көтерілем дегенде соның ішіне қанша адам шығады? 100 адамнан бір 10 адам шығады ғой. Бірақ 10 адамнан бір-ақ адам шығар, көріп атамыз, қанша адамдар даже өмірден өтіп кетеді, соған шыға алмай. Соның өзінде ол бір адам шықты, енді жаңа этапта тағы бір 100 адам шығады ғой. Ана 100 адамның ішіне тағы бір 10 адам шығады. Соның ішіне жете алмаған адамдар көріп тұрса, естіп тұрса да, ол адам мен ондай болмай, мен жетем, мен басқаша жолын табам деп кете береді. Өмірде сондай ғой. Өмірде сондай. Өмір сондай ғой. Енді сіз жалпы CTO маркетингта ең үлкен дәрежелерге жеткенсіз. Қазіргі таңда осы заманауи CTO маркетингтің негізін қалады деп айтсақ та болады сізді. Себебі осы Санева компаниясы құрылғалы жалпы кәсіпте, жалпы CTO маркетингте үлкен өзгерістер болып жатыр. Енді сол бұрынғы методты сіз салмай, жаңа методқа салып жатсыз, жаңа әдістерге. Енді сол әдістердің ішінде жоғарғы спонсорларға, жаңадан тіркеліп жатқан бизнес серіктестерге, және де жайлы зонасында қалып қойған орта деңгейдегі серіктестер бар ғой, солардың әрқайсысына қандай кеңес берер едіңіз алдыға қарай жүру үшін? Енді алдыға қарай жүру үшін негізі былайынша, біз қазір бізге оңай сияқты ғой, бірақ басында бізге де жүру қиын болды ғой. Ылғида адам өзінің бастаған ісіне қайтып келу керек. Кеше қайда едім, бүгін қайдамын. Бірақ кешегі күн мен бүгін күннің айырмашылығы қандай, соған жетудегі менің жаңағы жолым қандай, жүрген жолым қандай деген сияқты. Сол жолды енді бір адам жүрген болатын болса, сол жолмен екінші адам да жүре алады ғой. Дұрыс па? Жүре алады, иә. Сол сияқты бізде енді адамдардың жүріп кетуі үшін білім керек. Білімсіз болмайды. Мысалы, мектепте жоғары оқу, колледжға түсіру үшін сен 9 класс оқыған аттестатың болу керек, 11 класс оқыған сенде аттестат болу керек. Онсыз сені оқу орны алмайды, дұрыс па? Егер сен бір мамандықты таңдап, сол мамандықты 5 жыл, болмаса бір 10 жыл оқымасаңыз, сол мамандықта сіз жұмыс істей алмайсыз. Сондықтан бұл біздің жұмысымызды әшейін жаңағы мына жерден 10 теңгеге сатып алып, мына жерге 20 теңгеге сататын бизнес емес қой. Біздің мамандық бұл. Мамандық ретінде бізде
менеджер, по продажам дейді, то есть біз үйретіп жатырмыз адамдарды сатуды үйретіп жатырмыз. Бірақ сатуда сен бір өзің емес, сен командамен сатуды, яғни жүйе құруды үйретіп жатырмыз. Сондықтан бұл жерде де мамандық бұл. Сетевик деген ол мамандық қой негізі, жаңа бухгалтер, экономист деген сияқты. Бұл мамандықты үйрену керек, білімін алу керек. Білімін алмаса, қазір мәлі енді бастап жатқан адам болсын, білімін дамытпай отырып қалған адам болсын, білімін дамытып кетіп қазір табыстарға жетіп жатқан адамдардың өзі әрі қарай білімдерін дамытып жатыр. Менің өзім білімімді дамытып жатырмын. Компанияны жоғары дәрежеге көтеру үшін мен де жаңа деңгейге көтерілу үшін өзімді өзгертіп жатырмын. Сол өзгерісте өзімді білімімді тереңдетіп жатырмын. Сондықтан білімсіз ешнәрсе болмайды. Яғни көп адамдардың жасайтын қателігі белгілі бір деңгейде тұрып қалуында. Білімсіздік. Білімсіздік және сол деңгейде тұрып қалуында. Яғни сіздің өзіңіз әлі күнге дейін өзіңізді дамытып жүрсеңіз, тіпті жоғары спонсорлардың өзі, жаңа серіктестердің өзі барлығы әрдайым дамудың үстінде, білімін жетілдірудің үстінде болу керек. Адамдар былай ғой, мен істей алмаймын, менің қолымнан келмейді деген ондай сұрақ, ондай ой, оны ойлаудың өзі дұрыс емес. Мен не істеуім керек деу керек қой, мен не істеймін, мен не істеуім керек, маған үйретіңізші, көрсетіңізші деген ізденісте болу керек, ізденіс қой. Біздің бүгінгі сауалдың қорытындысында өзіңіз тағы бір-екі қуаттандыратын сөзіңізді айтып жіберсеңіз, себебі енді компания дамыса, серіктестеріміз де дамиды деген сияқты. Әрине, бізге бірінші орынға біздің серіктестеріміз, біздің тұтынушыларымыз, біз тұтынушыларымызды, серіктестерімізді ешқашанда жаңағыдай болмасын деген ниет жоқ. Қандай да бір өзгеріс енгізіп жатсақ, адамдар болсын деп жатырмыз да. Өткенде қыздарға айтып күліп жатырмын, біздің компанияда жалқауларға, еріншектерге де жұмыс істейтін бағыт бар. Жоқ, тез табыс табам, тез мақсатыма жетем деген бизнес серіктестерге, жаңадан келген кісілерге де мүмкіндік бар. То есть біз ешқайсысын естіп отқан жоқпыз, бөліп жарып отырған жоқпыз.